Жыл сайынғы тапсырылатын ұлттық бірыңғай тестке өзгерістер енгізілмек. Бүгінде бұл мәселе мектеп бітірушіні де ата ананы да толғандырып отыр. Себебі оқушының жыл бойы алған білімі сараланатын кезең осы. Алайда көпті мазалаған сұрақтың жауабын облыстың бас ұстазы нақты айтып бере алмады. Жалпы қазіргі 2016-2019 жылға арналған білім ғылымды дамытудың жоспарына сәйкес шаралар жоспары бекітілген. Бүгінгі таңда биылғы дәл қазіргі осы сәтте ол жағы ұлттық бірыңғай тестегі бір бағдарламасы ешқандай ештеңе өзгеріс болған жоқ. Ол алдағы уақыттың еншісінде болады. Ол жөнінде жаңағы бүгінге дейін жағы бір бұйрық немесе бұйрық болған жоқ министрдің. Сондықтан қосымша егер сондай бір бұйрықтар болып жатса, өздеріңізге хабарлайтын боламыз. Брифинг барысында Қуандық Салбекұлы арнайы дайындап келген баяндамасы бойынша ғана мәлімдеме жасады. 2015-2016 оқу жылындағы оқушылардың жетістігінен бастап тәрбиесі бойынша жасалынған тірліктерді тізбектеді. Тіпті көптеген проблемалардың алдын алу үшін WhatsApp жүйесін іске қосылғандығын да жеткізді. Оқушылардың қауіпсіздігін қамту мақсатында бейнебақылау орнатылған мектептердің саны 2015 осы үстіміздегі оқу жылында 897-ге, яғни 88%-ға жетті. Қазір жаңа айтқан 1022 мектептің 214-інде мынау полиция инспекторлары бекітілген. Одан бөлек біздің басқармада мынау жағы балалардың арасында құқық бұзушылықтың алдын алу, оқушылардың тәрбиешінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында басқарманың WhatsApp жүйесі жұмыс істейді. Басқарма басшысынан гөрі брифингке журналистер қауымы сайланып келген секілді. Себебі толғандырған сұрақтар көп, нақты жауап жоқ. Тіпті сауалдардан сүрінген басшыға орынбасары көмектесіп тұрды. Не десек те, нақты жетістікті алдағы уақытта болатын ұлттық бірыңғай тестің қорытындысы көрсетпек. Салтанат Мархабаева, Ерланбек Саидов, Нар Ньюс. 1500...